Көзім гүлге түсіп тұр. Иә, мама гүл жақсы көреді вообще. Қалаларда гүл де аз дейді. Иә, анау искусственный ма? Күшті, әдемі ғой екен. Мұнда да қазір искусственный көресің дейді. Мә, қандай күшті. Қалай ма? Қатып тұр ғой. Қатыпты ма? Бұрынғы нелер сияқты ғой. Иә, бұрынғы. Әдемі болып қояды екен. Жас. Ой, мына қандай ауыр. Ауыр. Әне ма, искусственный гүлдер онда. Е, күшті екен мындай искусственный гүлдер. Әдемі көрінеді. Иә. Мына бұрынғы шторларға қарама. Иә. Ана жолы жинадым ғой мен. Құс төсек бар, иә. Иә. Қалап бар, құс төсек, иә. Апа. Ана жолы жинадым ғой, сендер келесіңдер де. Иә. Иә. Мына перестановка болды, мына шкаф мына жерде болды. Мен шкафты мына жаққа неттім. Сосын? Сосын осы жинап, мына паластың үстіне ауыстырып дегендей, сыпырып, жудым ғой, тазалап. Мына неткен жоқ па ана кісі?